да дейтін балдар. Скары Тим. Чернатан балда жүрген, және бізде Эйвилға нок берді, және Эйвилді бізде Харди дәбет етіп тастады. Кереме, және Шоха, бізде Шоха, бізде Джаз Сикоға бізде БМВ Маханы дәбет етіп тастады уже, және бізде трониш наших, потеряешь своих деген сияқты болған сияқты, және мен ең таныстырып отырмын. Не қылдыңдар, әп-әдем таныстырып отқанымды. Бізде Скары Тим отряды Аладик, Шоха, Ивил және БМВ дейтін балдар екен. Чернатан балдар қатысып жатыр екен. Керемет, уже турнир дейтін мировой уровень қойып кеткен деймін. Прикольшікпен және ДСЛда бізде 1 килдармен өздерінің 2 адамдармен енді выживать ету керек, яғни плейсментқа ойнау керек. Так что осылай жағдай болып жатыр. Так, бізде Харди уже ангарға кетіп қалыпты. ДСЛ отряды Дикося, Харди, Маха және Сико дейтін балдар екен. Керемет. Және бізде Орио, Эрикс, Орио Мартин, Орио МСР және Мафоз дейтін 4 екен. Олар бізде фабрикадан Пачинокқа қарай бара жатыр. Енді толығымен барлығын таныстырып шықтым. Енді бізге тек соғыстарды көру керек болды. Және бізде мұн жақта қазір Индолвас отряды кімдермен, яғни оғыздардың отрядын уже алып тастапты. Керемет, Индолвас отряды. Және бізде Youngtime Data отрядының соңғы ойыншысы бізде қашып бара жатыр екен. Яғни ол бізде Young Форик екен. Керемет, оны ғана қыпыс қалды. Енді қашып тірі қалған дұрыс всегда. Және біз бір соғысты жіберіп алдық, өкінішке орай. Және бізде кездесетін әлі командалар жоқ сияқты. Жоқ, мұнда бізде Fuck You командасы, яғни 4-ші отряд. 4-ші отряд Baby House. Baby House таныстырмадым мен, кстати. Baby House отряды Бруни, Абди, Піштрем дейді. Соңғысын көре алмай қалдым. Және Fuck You отряды бізде өздерінің 3 килдармен Rim Village'ды лутать етіп жүр екен. Түсінікті. Бізде отрядтар әлі кездесіп жатқан жоқ. Бұл сайда бізде Татарка отряды лутать етіп жүр екен. Татарка, Буханов, Соска, Кизару дейтін 4-тік. Керемет. Так, ДСЛдар бізде әрі выживать етіп жүруде. Және пикқа бізге Орио отряды келді. Қазір олар Immortals, яғни Immortals отрядымен 100% кездесуі керек секілді. Өйткені бір-бірлерін көру керек. Көрді ме екен, көрмеді ме екен? Көрді, бір-бірлерін көрді. Және бізде кімге Диасқа өте жаман урон берді. Және бізде Диасты құлатты, бірақ Диас сейфте екен. Және де жоқ, сейфта емес. Сейфта, және көтеріп алады. Бізде Кеша Эриксті құлатты. Керемет, және Кеша Эриксті дәбет ете алады мекен. Мартин оны көтеруге келе жатыр. Мартинға ешкім атпайтын сияқты, және де Эриксті толығымен 100% көтеріп алу керек. Және де Immortals отряды бізге артқа шегінуге жөн көрген сияқты, яғни бір ноктан алмасып алды. Және де бірден артқа шегіне қойды. Керемет. Бұл да бір тактика десек те болады. Так, мина қойып алды, және Домбосаны толығымен алып аламыз деп шешкен сияқты. Чота шешкен сияқты, солай. Так, зонаны көріп алды. Зона бізде келесі зона. Бізде Бимасаки пикта плантацияның жартысы болады екен. Керемет. Және бізде әлі соғыстар жоқ, бір-бірлермен. Және қазір бізде ДСЛ отряды, яғни Fuck You отрядымен кездесіп қалуы мүмкін. 100% емес, бірақ мүмкін. Жоқ, кездеспейтін сияқты, өйткені бізде Fuck You отряды Clock Towerға қарай кетіп бара жатыр. Clock Towerға қарай кетіп бара жатыр. Бір-бірлерімен кездеспейді, өкінішке орай. Жоқ, кездесетін сияқты, өйткені Дикося бізде Rim Village қарай бар жатыр. Дикося бізде көрмей қалды, Бізде бірақ Харди көру керек сияқты. Харди көрді, походу. Көрді. Көрді ме екен, көрмеді ме? Өйткені ПК клиенттің пририсовкасы
өте жаман. Ой, өте жақсы, яғни алыстағы адамдарды, алыста болып отқан заттарды көрсетеді. Сондықтан бізде телефондар слабы болғандықтан прерисовка, яғни алыстағы адамдарды көре алмай қалады. Достар, стримге лайк басып арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар. Әр суббота осылай стрим мен турнир жасап тұрам. Сондықтан лайк басып арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаймыз, жігіттер, қыздар, ұлдар. Міндетті түрде. Бізде әзірге соғыстар болып жатқан жоқ. Қазір бізде Энгу отрядына Индолвас отряды кездесіп қалуы мүмкін. Өйткені Энгу бізде уже 2 адам, яғни Never Give Up отряды, Never Give Up отряды Киреева мен Флейджиді жоғалтып алыпты. Және бізде тек Лиджи және Адидасик қана қалыпты. 2 ақбала. Бірақ 11-ші отряд оларды өкінішке орай көрмей қалды. Өкінішке немесе қуанышқа орай көрмей қалды. Және де Энгу отряды бізде қазір толығымен тірі қалуда. Толығымен дегенде 2 адам болып тірі қалуда. Және де мұнда Аладик, білем, мен қуанып тұрмын ғой бір жағынан, өйткені басқа яғни неде ойнап жүргендер, Про лигада ойнап жүргендер уже біздің турнирға келіп бастады. Вот. Бұл бір қуантатын жағдай, так что егер де сіздер де осындай мықты командалармен өз күштерімді, өз бағымды, өз скиллімді сынап көрем дейтіндер болса, міндетті түрде мен қазір чатқа мына жақта бізде уже басталды. Және де бізде Шоха симпатичныйға оттяжка беріп үлгерді. Және де Шоха бізде керемет ойын көрсетіп жатыр, базар жоқ. Олар бізде рейд лидерс отряды, яғни олар керемет жаман урон алып алып, енді қашып бара жатыр екен. Жіберем екен, жібермеймеген. Жібердім. Сакура бізде қашып үлгерді, және барлығы қашып бара жатыр. Ал Скайро Тим болса, оларды до конца қуамыз деп отқан сияқты. Және де бізде Шоха оттяжка өртсіз, Шоха құлатты. Жоқ, Алади құлатты, бірақ Шоха оттяжка беріп еді. Және де 3-3 теңестіріп алды адам санын. Және де бізде қазір симпатичный Барретпен не жұмыс жасайды екен, сол қызық болып жатыр. Шоха бізде айналып бара жатыр уже, бірақ Аладикті құлатты. Аладикті бізде симпатичный, яғни Барретпен құлатты, бірақ оны 100% көтеріп алады. Оған дейін бізде не істейді екен, симпатичный Барретпен керемет жұмыс жасатып, Шоха мұнда уже төбелерінен бара жатыр. Шоха қазір төбелерінен өте үлкен қысым көрсетуі керек. Менің ойымша Шоха көрді симпатичныйды. Және де Сакураны көрді, бірақ Сакурада өте аз ғана қып қалды. Және де Сакураны құлатты БМФ қасынан. Достар, мінекей көріп тұрғандарыңызға өте керемет ойын өрнегін көрсетіп жатыр біздің жігіттер. Не істесің? Шығай! Дейма. Сен дәмкіңді арабазым. Дәмкі қоспайын, мен енді қоспын ғой, дәмкі не дәмкі көріп өтсін? Жоқ, оны көріп атырмын ғой, байымдамасы ше. Ал мінекей бізде достар, қазір Скрит Тим командасының ойыншысын көріп отырмыз. Так, 300 касы бар екен. Скарри Тим, Аладикті құлатты, не? Және де бізде қазір BMW Аладикті құтқарып алды. Керемет, Скарри Тимда уже бізде 8 скилл. Және де олар толығымен емес, Ивилді жоғалтып алды. 3-і болса да керемет ойын көрсетіп жатыр. Керемет, ал мұн жақта болса бізде Immortals отряды Семья Ботов отрядымен кездесейін деп жатқан сияқты. Бізге раш жасайын деп жатыр. Семья Ботовқа, яғни дом, дырка, тесік үйге раш жасайын деп жатқан сияқты. Бізде кімдер жеңіске жетеді екен, өз оларыңызды чатқа жазып отырыңыздар. Және де қазір чатқа турнир группаның сілтемесін жіберем, міндетті түрде барып тіркеліп қоямыз. Және де күнде сағат Астана уақытымен 15:00, яғни түскі сағат 3-тен түнгі сағат 2-ге дейін 12 сағат почти 12 сағат бойы турнирлар болады. Так что барамыз, тіркелеміз. Және де Семья Ботов бізде уже кетіп қалыпты да. Семья Ботов бізде шегінуді дұрыс көрген секілді. Бұл да дұрыс негізі. Кейбір ситуацияларда атып емес, шегініп ұтуға болады. Так что барлығы турнир болғандықтан барлығы болады. Ой, мынау крыса, мынау бот, мынау ойнай алмайды деп айтудың керегі жоқ. Және де бізде әлі саған точно комментатор друг керек па, керек емес па? Айрам өзім дейма. Индолвас отряды 6 килдарымен уже гаражға кіріп алды, бірақ олардың төбелерінде бізде Мақтаған сайын ұрып барады ғой. Ей, уақыт ойнап
Давай, жібере бер. Тыңдама бастар. Бізде Орио отряды уже гараждағы Indolvus отрядын қысайын деп жатыр. Төртеуі де Лабутенде және де зона бізде гаражда, яғни 11-ші отряд Indolvus отрядында. 6 килдармен қазір керемет плейсментқа ойнатып тастаса, бұлар деген хайграунд деп пролигадан естіп қалған сөздер жіберсең. Жоқ, білем мен хайграунд, лоуграунд не екен? Білін, жаңа сол пролиганың студиясын көріп көрдім. Май екен ғой. Білесің ба, брат? Иә, андай студиялар хамаки деп ойлағам ғой мен. Жаман көп адам істейді, білесің ба? 2 адам көрінеді, бірақ арттарында қаншама адам істейді ғой пролигада. Со көрдім ғой. Жаңа кірді, вебка қостым, анаяқтан экраннан шығарды. Bir бәле қылды, короче, бір бәле, в общем. Хромакең бүйтіп кішкене оңға қарай қимылдап деп маған айтты. Давай. О, бізде Орио мұнда 0 килдармен Лабутенде отыр. Оларда негізі зонада және бізде бұл Мартин жұмыс жасап жатыр және Шохаға нок беріп тастады, бірақ Шоханы дәбет жете алмайды. Өкінішке орай, Шоха бізде сейф. Өкінішке немесе қуанышқа. Мен айта берем, мен сөзімді алмаңдар ойларыңа, дейма. БМВ, бірақ оларды арттарынан басқа отряд қысып жатыр. Және де БМВ-дан да құлатты, және соңғы ойыншы Ал-Ади қана қалды. О, Шоханы көтеріп үлгерді, молодцы, бірақ олардың арттарынан семья ботов отряды өте жаман қысым көрсетіп жатыр мыналарға бар ғой. Иә, бүгінгі біздің бірінші раунд әрине қарқынды өтуде, өйткені бірінші раундта командалар көптеген ұпай жинаса, ары қарай кішкене оларда келесі ойындарда жақсы ойнауларына мотивация болады, ал екі раундта көбінесе көріп жатамыз. Екі раундта ұтылған командалар. Так, Scarlet Teamға бізге Кеша нок беріп тастады. Және де Бека өліп қалыпты, және де Кеш Immortals отрядына бірінші килл, яғни Алладик болған секілді, және де Scarlet Team отрядының соңғы ойыншысы Шоха ғана тірі қалыпты. Қуанышқа орай. Бірақ оларда 9 киллдар бар, қазір плейсментқа ойнап тастаса керемет очко жинауы керек. Және Immortals бізге зонадан желінседі, зонаға кіріп келе жатыр. Барлық Орио командаларының барлық ойлары high ground және де гаражда болып тұр. Ал олардың арттарынан бізде Immortals отряды келе жатыр. Қазір деген қырғын мяса болатын сияқты. Ал сіздер лайктарыңызды баспана тіркеліп отырыңыздар ма? Міндетті түрде. Неғып не болып жатыр? Неғып андай. Не болады? Неғып лайк баспай жатсыңдар, деймін. Так, группаға міндетті түрде тіркеліп қоямыз и стримға лайк басып арнаға да тіркелеміз. Сенің чатында кім мен қызым болады дейді ғой. Төбелерінен уже семья ботов өздерінің 3 килдармен зонаға кіріп келе жатыр. Яғни тас бізде зона ма екен, а? Қарайшы. Жоқ, бізде тас зона емес. А жоқ, тас зона, төбесі. Так, бізде уже семья ботов кешаларға жұмыс жасап бастап жатыр. Яғни Immortals отрядына жұмыс жасап жатыр. Бұл жақта ойбай, бұл жақта мяса болып жатыр. Indolvus отряды өздерінің 9 килдармен уже толығымен алып тастапты. Бір отрядты молодцы, 9 килдары бар. Мына жақта DSL Харди, яғни жалғыз өзі зонаға кіріп жатыр. Бірдеңе қылып, және де DSL Харди бізде нок беріп тастады. Яғни Орио отрядының мафоз ойыншысына және Диасты құлатып, мына жақта Максты құлатып, және де ол жақта тек Кеша ғана тірі қалыпты. Кеша аптека жеп, бірдеңе қылып өмір сүріп жатыр екен. Молодцы. Мына жақта семья ботов Орио командасына атып жатыр. 5 килдары бар зонада. Пока что жағдайлары дерзкі. Жоқ, зонада емес екен, я. Бұлар ығысып зонаға кіріп келе жатыр, және де Каскаға жұмыс жасап жатыр екен. Бізде 5 команда қалды, 5 команда. Яғни мына жақта Indolvus уже 10 килл жасап алған, 3 адамы қалыпты. Мына жақта DSL Харди зонада. Жалғыз өзі тек командасынан. Ана жақта Эрикстер бізде ана жақтан Кеша келіпті уже. Кеша, яғни барынша өмір сүруге тырысып жатыр екен. Ал оның алдында осы Орио командасының 3 ойыншысы қысып жатыр. Және де Кеша бізде Эриксқа өте жаман урон беріп кетті. Және де Эрикс бізде зонадан құлады. Және де Эриксті бізде дәбет етіп кете ме, дәбет етіп кетпей ме екен, а? Эриксті құтқарып алуға болады ғой, жігіттер. Эриксті құтқаруға болады ғой. Эрикс жоқ. Ана жақта DSL Харди бүкіл күшімен тірі қалуға тырысып жатыр. Және де Орио командасының соңғы ойыншы тек Мартин ғана қалды. Орио командасында 4 килл. Және де олар бірдеңе қылып зонаға кіріп жатыр. Бірақ Indolvus отряды, яғни гаражда отырған Indolvus отряды оларды алып кетті. Және де бізде Харди әлі тірі жүр. Молодойға нок беріп тастады. Және еще қазір молодой дәбет етеді.
Және де Сайрекс қадам болып берді. Харди, что ты творишь? Ё-моё, 2 нок уже. Қазір топ бір алуға даже мүмкіндігі бар Хардидің. Епа! Харди! Что делает Харди? Ема! Ебать! Харди, респект просто. Сражался как Офигеть! лев. Брат, не істеді білесің ба? Жо, енді келдім. Прикинь, 6 отрядтың арасында өзі жалғыз жүр да. Еще жалғыз өзі қалған командасынан. И прикинь, топ 2. Еще 4 килл ұстап кетеді. Әлем бір отряд шашып жатты десе, короче. Просто Харди керемет ойын көрсетті. Бірақ Индолвас отряды өздерінің 12 киллдармен 44 поинтпен топ 1 алды. Командаларды құттықтаймыз. Қазір тура 3 минуттан кейін қайта оралатын боламыз. Арменка 3 минуттан келем, окей?